Пешке от жағып көргендеріңіз бар ма өмірде? Пешке от жақсаңыз бірінші тамызық деген нәрсені саласыз. Тамызық деген бірінші лап етіп жанатын бір нәрсе. Қағаз болу мүмкін, бір талдың кішкентай бұтағы болу мүмкін. Содан кейін барып үстіне көмір саласың, немесе үлкен томар ағаш саласың. Негізі қазанды қайнататын тамызық емес. Қазанды қайнататын негізгі отын бағанағы томар, сексеуіл, көмірі. Арман деген нәрсе, бауырым, арман деген нәрсе сол пештегі тамызық сияқты. Бір нәрсені армандайсың ғой. Бай болсам екен, білімді болсам екен, әлемге саяхат жасап араласам екен, немесе бір сүйгеніме қосылсам екен, әке шешеме мынандай қызмет қылсам екен деп бір нәрсені адам армандайды. Бірақ арман пешке салған тамызық отын секілді. Кішкене салдың, тұтатып жібердің, арман. Адам өне бойы арманмен өмір сүруге мүмкін. Сен бірдеңкені армандап жүрсің, 40 жыл болды соны армандап жүргенге, немесе 10 жыл болды соны армандап жүргенге. Жоқ. Армандадың ба? Арман тек қана жалт жұлт өткен бір аз уақытты қана қамту керек. Армандадың ары қарай нақты қадам бастау. Шетелге саяхатқа қыдырғың келді ме? Бірінші жайлап тіл үйрен. Еңбек ет, ақша жина, әрекеттене баста. Сөйт те сол арманыңа қолыңды жеткіз. Ал кейбір адамдар бар, күнде кешке жатып бір сағат армандайды бірдеңкені, бірақ сол арманына бір шақта жасамайды. Армандап жүргеніне 3 жыл болды, әлі шет тілін үйренген жоқ. Армандап жүргеніне 5 жыл болды, әлі 5000 теңге жинаған жоқ. Сондықтан армандаңыз, арман жақсы, бірақ арман деген бағана пештегі негізгі отынның алдындағы тұтатып жіберетін тамызық бар ғой, сол сияқты ғана болу керек. Адамның өмірінде арман болады, және мақсат болады. Менің айтып отырғаным сол арман мен мақсатты ажырата алу керек. Қанатсыз құс болмаған сияқты армансыз адам болмайды. Адам армандауменен идеяларды жүзеге асырады көбінде. Шіркін сол нәрсеге қолым жетсе екен деп арман. Бірақ сіз оны ұзақ армандай берсеңіз қиялый болып кетесіз. Сосын біраздан кейін сіз соған өзіңіз арманыңыздың ішіне кіріп аласыз да содан шыққыңыз келмей қалады. Нақты істермен айланысқыңыз келмейді. Құр армандап жүре бересіз. Арман біраздан кейін махаббатқа, арман біраздан кейін қиялға, одан кейін барып ең соңында сізге пайдасы жоқ бір рухани дертке душар етеді адам. Арман адастырмай мені қоя тұр жалған, құшағыңды маған жая тұр жүрек, сені сақтай алмадым.